Қазір өңірде мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып, мал шаруашылығымен айналысатын жеке кәсіпкерлердің саны артып келеді. Мәселен, ірі қара малын асылдандыру бағыты бойынша Қазталов ауданындағы шаруа қожалықтарының жұмысы қарқын алған. Аудан бойынша 200-ден аса шаруашылық мемлекеттік қолдауға ие болып отыр. Бүгінде Қазталов ауданында 666 агроқұрылым болса, оның 621 шаруа қожалықтары. 254 шаруашылық мемлекеттің демеу қаржысын алып, асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуда. Жылдан жылға төрттіліктің қарасы артып келеді. Фермерлер өзге өңірлер мен шетелдерден мүйізді ірі қара әкеліп жерсіндірген. Табынның арасынан ангус және қазақтың ақбас сиырларын көруге болады. Күні бүгінге аудан бойынша 666 агроқұрылым болса, 34-ті ауыл шаруашылық өндірістік кооперативі және 11 жеке шаруашылық серіктестігі бар. Ауданымыз күннен күнге жылдан жылға жақсы дамып келеді. Көптеген қожалықтар жаңағы лизингке ауыл шаруашылық техникаларын алуда. Соның бірі жаңағыдай санын айтатын болсақ, аудан бойынша 11 шаруа қожалығы лизингке трактор алса, қалған 22-сі ауыл шаруашылық техникаларын алды. Бүгінде аудандағы шаруа қожалықтарына 273 миллион 500 мың теңге көлемінде субсидия берілген. Мемлекеттік қолдау тетіктерін тиімді пайдаланып отырған шаруалардың қатарында Нұржан Саламатов та бар. Жас кәсіпкер бүгінде етті және сүтті бағыттағы ірі қара санын көбейтіп отыр. Қазталов несе серіктестігінен несе алып, өткен айда Бөкейордес ауданынан 40 бастай ірі қара малын алып келдік. Сонымен қатар Бесшен елді мекеніне малды асылдандыру бағытында, тұқымын түрлендіру бағытында асыл тұқымды қошқарлар және бұқалар алып келдік. Қазіргі таңда кооперативте 4 адамды жұмыспен қамтып отырмыз. Бүгінде аудан бойынша асыл тұқымды мал өсіріп отырған шаруашылықтар қатары артып келеді. Ажар Гүләлиева, Ризат Тілеуғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.